сәлеметсіздер ме каналымыздың құрметті көрермендері мен 1С программасының қолданушылары. Бүгін біз сіздерге акт сверки тақырыбына қадам бойынша нұсқау көрсет. Ол үшін бізде сатып алу деген тарау бар. Ішінде контрагенттермен есеп айырысу. Және мұнда акт сверки. Дәл сол сияқты сату тарауында есеп айырысу және ішінде акт сверки. Жоғарғы сол бұрышында создать, яғни жаңадан жасау дегенді басамыз. Мұнда контрагентті таңдаймыз, организация тізімінен біздің организациямызды таңдаймыз. Периодты мен 1 жыл деп таңдаймын. Мысалға, маған барлық келісім шарт бойынша тексеру керек. Мұнда бухгалтерлік есеп бойынша толтыру дегенді басамыз. Міне біздің құжаттарымыз жүктеліп жатыр. Мұнда контрагенттердің деректері бойынша толтыру және акт сверки бойынша шығару, басып шығару. Міне осындай жолмен акт сверки жасауға болады. Міне мұнда барлық төлемдер, кіріс және шығыс төлем тапсырмалары барлығы толып тұр. Міне мына асты жағында міндетті түрде біздің қолымыз және контрагенттің қолы қойылады. Құрметті көрермендер, осымен сабағымыз аяқталды. Егер сіздерде сұрақтарыңыз бар болса, сіз біздің кеңес беру желісіне хабарлассаңыз болады. Келесі сабақта көріскенше.